Бұл дін дегеніміз жалпы мына сезімге негізделетін дүние ғой. Бұл не үшін мысалы таяу шығыстағы қақтығыстарға мына Орта Азиядан біздің қазақтың қара көздеріне не үшін тартты соғысқа? Әлемнің жан жағынан тартты. Не үшін? Себебі арзан, мысалы жалдамалы әскер жалдайтын болса, мысалы жауынгерлерді жалдайтын болса, оған көп ақша керек. Мынау тегін өздерінің тегін құрбандар ғой бұлар. Сондықтан да дін атын жамылса, бұлардың жүрегінен орын табу өте оңай болады. Демек, мәселе бұл радикалданып жатқан адамдардың көбісінің Алламен қарым-қатынасы жоқ. Алламен қарым-қатынасы жоқ. Тікелей жаңағындай идеологияның құрбаны деп айтуға болады. Ал егер Алламен қарым-қатынасы болса, егер дін атын жамылып жүрмеген болса, онда Алламен арасы жақсы адамның пенделермен ешқандай проблемасы болмау керек. Себебі Құдайға нағыз құл болған адам, яғни пенде болған адам өзінің міндеттерін біледі, өзінің жағындай жауапкершілігін біледі. Тіптен жағындай жерде қыбырлаған жәндікке дейін зиян бермеу керек ол. Адам түгілі, иә. Демек, бұл дін емес, бір идеологияның жетегінде кетіп тұр. Соны дін деп ойлап тұр. Сондықтан да жаңағы айтқандай, бұны жақсы білетін жаңағы кейбір күштер осы дін арқылы оларды кейбір мақсатта пайдалануға тырысады. Діннің саясилануы дегеніміз де осыдан шығады негізінде.